Egypt Air лайнерін іздестіруге қатысып жүрген құтқарушылар жерорта теңізінде ұшақтың екі ірі сынығын тапты. Алдын ала мәлімет бойынша олар Парижден Каирге бет алған әуе кемесіне тиесілі болуы мүмкін. Сондай-ақ екі құтқару кеудешесі де табылған. Бұл туралы Рейтер агенттігі хабарлайды. Естеріңізде болса, бұған дейін Франциядан аттанған ұшақ Египет жағалауынан 280 шақырым жерде жоғалып кеткен еді. Әуе кемесінің бортында 66 адам отырған. Арасында 30 мысырлық пен 15 француз бар. Сондай-ақ Ұлыбритания, Бельгия, Кувейт, Сауд Арабиясы, Судан, Чад, Португалия, Алжир мен Канада азаматтары да болған.